Саламатсыздар ма, оқушылар? Бүгінгі біздің тақырыбымыз виртуалды және кеңейтілген шынайылық. Сабақтың мақсаты – виртуалды, кеңейтілген және аралас шынайылықтардың ұқсастықтары мен айырмашылықтары туралы. Виртуалды және кеңейтілген шынайылықтың ерекшеліктері, айырмашылықтары туралы мәліметтермен жан-жақты таныстыру. Виртуалды және кеңейтілген шынайылықты қолданатын салалардың көбейіп жатқанына қарамастан, оларды жаппай қолдануды шектейтін бірқатар кемшіліктер де бар. Осы виртуалды және кеңейтілген шынайылықтардың кемшіліктеріне тоқтала өтейік. Ақпараттық қамтамасыз ету. Виртуалды шынайылық ортасында өнімдерді қолдануға арналған үлкен немесе ыңғайсыз гарнитуралар, кеңейтілген шынайылықта шолу бұрышы кішкентай. Сапалы контенттің кемшілігі. Нақты нысандары мен құбылыстарды виртуалды әлемге тасымалдау кезіндегі ғылыми дәлдік тұрғысынан жіберілген қателер. Дұрыс пысықталмаған әлем. Құрылғылар құнының қымбаттығы. Көптеген компаниялардың өнімін пайдалану үшін арнайлы дулыға мен көзілдірік сатып алу керек. Мобильді құрылғылар, дулығылар мен көзілдіктердің қарапайым нұсқасы жарамайды. Қауіпсіздік. Дербес деректерді және құпия ақпаратты қорғау тетігінің болмауы. Программалық қамтамасыз ету. Контенттің нақты платформаға немесе құрылғыға бейімділігінің жеткіліксіздігі шынайылықтың екі түрі ішінде өзекті. Apple негізінде жұмыс істейтін құрылғы Android негізінде іске қосылмайды. Қолданушыға әсері. Жүрек айну, бас айналу, бас ауруы, көздің шаршауы, бағдардың жоғалуы, нақты әлем нысандары мен шатастыру қаупі бар. Енді виртуалды, кеңейтілген және аралас шынайылықтардың ұқсастықтары мен айырмашылықтарына тоқтала өтейік. Мақсаты – виртуалды шынайылық өзін жеке қалыптастырады, оны толықтай компьютер басқарады. Кеңейтілген шынайылық нақты әлеммен өзара әрекеттесудің жаңа қабаты ретінде цифрлық суреттер, графика немесе сезім сияқты виртуалды компоненттерді қосу арқылы тәжірибені арттырады. Аралас шынайылық виртуалды нысандарды шындыққа толықтай қосу арқылы интербелсенді орта жасайды. Берілу тәсілі. Виртуалды шынайылық қолданушыға дулыға немесе пульт арқылы көрсетіледі. Бұл жабдық адамды виртуалды шынайылық байланыстырады, нақты әлемді имитациялай отырып, қарастырылып отырған ортада өз іс-әрекеттерін бақылауға және басқаруға мүмкіндік береді. Кеңейтілген шынайылық көмегімен нақты әлемнің түсін өзгерту үшін ноутбук, смартфон және планшет сияқты мобильді құрылғылар барынша көп қолданылады. Бұл цифрлық суреттер мен графиканың өзара әрекеттесуі. Аралас шынайылықтың әр түрлі формаларын қабылдау үшін екі түрлі құрылғы қолданылады. Толықтай ену көзілдіктерінде VR гарнитуралары ұқсас мөлдір көзәйнек бар. Олар сені нақты әлемнен толық қорғайды, бірақ бақылауға арналған камералары болады. Өзара әрекеттестігі. Шынайы әлем бұғатталған және қолданушы цифрлық ортаға
толығымен енген. Адамның ортасын өзгертпейді, тек оған жасанды элементтер әкеледі. Цифрлық контент кеңістікке қосылмаған. Көруші оларды шынайы ретінде қабылдай, өздерінің орындарын бекітілген виртуалды заттар ендіріледі. Сенімділік арттыру мен нақты әлемдегі виртуалды нысанмен өзара әрекеттесу аралас шынайылықтың негізгі кезеңдері. Ұқсастығы: ойын индустриясы, денсаулық сақтау саласы, туризм саласы, маркетинг. Бірақ осы кемшіліктерге қарамастан, виртуалды және кеңейтілген шынайылық біздің күнделікті өміріміздің ажырамас бөлігіне айналып барады. Тауарлардың шығуы туралы ақпарат немесе олардың өнімдеріне арналған қосымша қызметтер ұсыну үшін Эйрмен тәжірибе жасады. Соның арқасында қолданушылар үйлеріне жаңа жиһаздың қалай орналасатынын көре алады. Осы Эйрға деген қызығушылық күн санап өсуде. Apple компаниясының бас атқарушы директоры Тим Кук сұхбатының бірінде Эйр күніне 3 рет тамақ ішу сияқты маңызды болады деп мәлімдеген еді. Жақында Facebook әлеуметтік желілердегі 3D нысандарын цифрлық модельдеуге байланысты жұмыс жоспарын жариялады. Соның арқасында қолданушылар жаңалықтар легіне және достармен тілдесуге жаңа мүмкіндіктер алды. Бүгінгі сабақта біз виртуалды және кеңейтілген шынайылықтың кемшіліктері туралы айтылды. Осы тақырыптарға байланысты сіздерге тапсырма берілген. Виртуалды және кеңейтілген шынайылық кестесін толтырыңыздар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.